Кеуде клеткасын қарау. Кеуде клеткасын қарау кезінде ең бірінші назар аударатынымыз науқас қышының қандай тұлғаға сәйкес келуі. Яғни нормостеник, гиперостеник немесе астеник. Нормостеник қалыпты жағдайда 90 градусты құрайды. Гиперостеник 90 градустан жоғары, ал астеник болса 90 градустан төмен. Науқасымыз бізде қабырға тұлғасы 90 градусты құрап тұр, яғни нормостеникке жатады. Және бұғанасы ойықтары асты, үсті ойықтары көрініп тұр, және арқасынан қараған кезде жауырындары шығыңқы, яғни нормостеникке жатады. Келесі бізде анықтайтынымыз симметриялығы, яғни кеуденің симметриялығы. Ол бізде бұғана сүйектерінің бірдей қалыпта тұруы, қабырға аралықтардың болуы және жауырынның бірдей деңгейде орналасуы. Кеуде клеткасының симметриялы болмайтын жағдайлары аталактаз кезінде, мысалы, ол кезде бір жағы ішке қарай кіріп тұрып, бұғана деңгейлері бір-бірінен төмен болып тұрады. Және омыртқаның әртүрлі патологиялық зақымдануларына байланысты, мысалы, кифоз, лордоз, сол кездерде омыртқаның бағаны дұрыс емес болып, симметриялықты дұрыс емес көрсетеді. Келесі бізде тыныс алуы. Тыныс алуы науқаста әйелдерде кеуделік тыныс алу тән болса, ал ерлерде құрсақтық тыныс алу. Бізде қазір көріп тұрғанымыздай құрсақтық тыныс алу болып тұр. Келесі бізде кеуде клеткасының серпімділігі. Кеуде клеткасының серпімділігін анықтау үшін біз төс сүйегін қолымызды осылай орналастырамыз вертикальды түрде, және арқасынан сол деңгейде ұстаймыз. Кеуде клеткасының серпімділігін тексереміз. Қалыпты жағдайда ол басылып, қайтадан орнына келу керек. Және қайтадан орнына келді, қолтық асты қабырғасын екі жаққа қарай қысамыз. Қайтадан орнына келу керек. Екінші әдіс бізде дауыс дірілі. Дауыс дірілі ол вибрация. Оны анықтау үшін науқасқа р деп айтқызуымыз керек. Мен сізге қазір басқан кезде р деп мен барлық әдісті анықтағанша р деп айтып тұруыңызды өтінемін. Қолымызды көбелек тәріздес қойып, р деп айтқызамыз науқасқа. Р деп айтқан кезде екі қолымызға бірдей вибрация сезілуі керек, яғни алақандарыңызбен сезуіңіз керек. Екінші р ол қолтық асты. Келесі жауырынның үсті, жауырын аралықтары, қолын құшақтатқызуын сұраймыз. Жауырынның асты. Екі қолыма да науқастың дірілі бірдей естілді. Яғни ол кісіде ешқандай патологиялар жоқ. Діріл күшейетін кездер ол пневмония және аталактаз кезінде діріл күшейеді. Ал су жиналған кезде, ірің жиналған кезде, немесе қан жиналған кезде өкпе бүйрелерінде ол кезде діріл мүлде сезілмейді. Кеуде клеткасына қорытынды жасайтын кезде біз пішіні қалыпты нормостеникке сәйкес, екінші симметриялығы бірдей, үшінші тыныс алуы қалыпты деңгейде, және терісі ешқандай бозғылт дақтарсыз, жұлдызшаларсыз деп қорытынды жасайтын боламыз. Келесі бізде пальпация. Пальпация деген көптеген аурулардың алдын алуға мүмкіндік беретін, яғни анықтауға мүмкіндік беретін әдіс болып табылады. Пальпация біз науқастан бірінші сұраймыз, қай жеріңіз ауырсын ол беріп тұр деп, ал егер кейбір жағдайларда науқастар айта алмайды қай жер ауыратын. Сол кезде барлық жерді өзіміз басып көріп білетін боламыз. Бірінші нүктесі ол бұғананың үсті. Бізде бұғананың үстін басып көреміз. Бұғананың асты, өзін және қабырға аралықтарды көреміз. Және төске бекінген жерлерді көреміз, шықпалар. Және төстің өзін көреміз. Өздеріңіз білетіндей, лейкоз кезінде жалпақ сүйектер ауырсыну болады. Ол кезде жауырын, төс сүйектері сияқты ауырсынулар болады. Арқасынан жауырынның үстін көреміз. Жауырынның өзін көреміз. Жауырын аралықтарын көреміз.
және омыртқаны көреміз, омыртқа бағанын. Омыртқа бағаны бойымен түсеміз. Ешқандай ұрсынулар жоқ қой сізде? Жоқ. Бізде бұл пальпация кезінде невралгия, миалгия және қабырға сүйектерінің сынуы, сонымен қатар теріс остеохондроз аурулары болуы мүмкін. Келесі бізде перкуссия. Перкуссия өздеріңіз білетіндей топографиялық және салыстырмалы деп екіге бөлінеді. Салыстырмалы перкуссия екі жақтама симметриялы түрде екі жаққа жасалады және оның күші орташа күшпен жасалады. Салыстырмалы перкуссия бізде екі қолымызды да алып, бір қолымыздың ортан саусағын балғақша ретінде қолданамыз. Ол үшін бізге бұғананың үстін қолымызды қоямыз және екі рет соққыласақ, сол жетеді. Бұл бірінші нүктесі. Келесі екінші қолымызды және саусақпен бұғананың өзін көреміз. Келесі нүкте ол біздің бірінші қабырғаралыққа сәйкес келуі керек. Ол бұғана мен төс сызығының 1 см артқа, яғни бірінші қабырғаралыққа сәйкес келеді. Келесі сызық бізде ол төстің бір-біріне қосылған жерде ойық бар, өздеріңіз білетіндей, ол ледовик үшбұрышы деп аталады. Ол екінші қабырғаралыққа сәйкес келеді. Міне, осылай көріп аламыз. Сол жерден соққылаймыз. Симметриялы түрде екінші жаққа өтеміз. Және төртінші нүкте ол медиаклавикулярис бойымен үшінші қабырғаралыққа сәйкес келеді. Ары қарай соққылаудың қажеті жоқ, себебі сол жақта жүрек бар, ол бәрібір тұйық дыбысты көрсетеді. Келесі бізде қолтық ойығы. Қолтық ойығы сіздер өздеріңіз білетіндей жетінші қабырғаралыққа сәйкес келеді. Келесі бізде қолтық ойығының асты. Ол 8-ші аралыққа сәйкес келеді. Бұл жақта, оң жағымызда дыбыс тұйықталған естілді. Себебі бұл жерде бауырдан орналасқан, сондықтан мына бетпен салыстырғаннан қарағанда, мұнда тұйық дыбыс естіледі. Келесі бізде жауырынның үстін анықтаймыз. Жауырын аралықтарын. Жауырынның астын. Максималды түрде 9-ші қабырғалыққа сәйкес келеді. 9-ші қабырғалықтан ары қарай маңыздылығы жоқ тексерудің. Келесі бізде аускультация. Аускультацияның ешқандай қиындығы жоқ. Салыстырмалы перкуссияның нүктелеріне жаңағы ол өкпе аускультациясы нүктелері деп аталады. Сол нүктелер бойымен фондоскоптың бүтіндігін тексеріп, жақсы естілетіндігін тексеріп, сол нүктелер бойымен өкпенің тынысын анықтайтын боламыз. Бірінші өздеріңіз білетіндей бұғана үсті. Өкпе ұштарын анықтап жатырық. Құшақтаңыз білесіңіз. Жауырын аралықтарындағы. Бұл кезде Ф әріпіне ұқсас өкпе визикулярда дыбыс естілуі, тынысы естілуі қажет. Ол жұмсақ үрлемелі Ф дыбысына ұқсас болады. Келесі бізде бронхиалды тыныс. Бронхиалды тыныс кезінде ол Х әрпіне ұқсайтын
деген дыбыс естіледі. Бронхиалды тынысты анықтау кезінде науқасқа ауызбен демалуын сұраймыз, және оның бірнеше нүктелері бар, анықтау нүктелері. Ол бронхиалды тынысты анықтау үшін науқастың бетін бұруын, ол көмей кеңірдек деңгейінде орналасса да, қалқанша безінің жағынан қоямыз. Ауызбен демалыңыз. Келесі бетін. Үшінші нүктесі мойындырық. Мойындырық маңы бірінші, екінші қабырғалыққа сәйкес келеді. Үшінші нүктесі бронх бифокториясы деп аталады. Мына жерлерде уже кәдімгі визикулярный дыбыс естілуге болады. Келесі бізде арқасынан қараған кезде жетінші мойын омыртқасынан анықтауымыз керек. Бронхиалды дыбыс сол жерлерде естіледі. Және үшінші, төртінші қабырға, кеуде қабырға омыртқаларына сәйкес келеді. Қалған жерлерде естілмейді. Мінекей, осымен біздің кеуде клеткасына қарау, пальпация және салыстырмалы перкуссия және өкпе аускультациясын білдік.